NATO, Швеция мен Финляндия ядролық қару орналастыруы мүмкін. Сарапшылары бұл үшін қолайлы жер Балтық теңізіндегі Готланд аралы дейді. Қазір онда одақтастардың 2 аптаға созылатын әскери теңіз оқу-жаттығулары өтіп жатыр. Ал Готланд Ресейдің Калининград аймағына тиіп тұр. Сөйтіп, бұл шағын аралдан стратегиялық маңызы неге артты? Ернат Милсұлы тыңдайық. 60'ндай халқы бар Готландтан Калининград 300 шақырым жерде орналасқан. Ал Калининградта Ресейдің Балтық майданының бас штабы тұр. Швеция аралдағы қорғанысты Ресей Қырымды басып алған 2015 жылдан бері күшейте бастады. Украинадағы жағдайдан кейін Швеция НАТО құрамына кіруге өтініш берді. Ал әскери жаттығулар Готландта жылда өтеді, бірақ биыл авиация мен кемелер қосылды. Одақтас әскер қатарында 16 елден келген 7000 теңізші мен ұшқыш бар. Стратегиялық маңызына тоқталсам, бұл жерде Швеция, Финляндия және 14 елмен бірге жұмыс істеу мүмкіндігі бар. Осылайша біз кез келген дағдарысқа қарсы төтеп бере аламыз. Жер сілкінсе де, жау шабуылдаса да бәріне дайын тұруымыз керек. Ресей, Швеция мен Финляндия НАТО-ға қабылданған жағдайда қатаң шаралар қабылдайтынын ескертті. Кремль ядролық қару қолдауынан тайынбайтынын бірнеше рет мәлімдеген болатын. Бұған дейін Готландқа қатысты мәселе ешқашан туындаған емес. Балтық елдеріне әскери қолдау көрсетуісі жеңілдеуі немесе керісінше қиындауы мүмкін. Бәрі аралға кімнің бақылау орнататынына байланысты. Швеция әскерінің саны туралы мәліметі әртүрлі. Кейбір дерек бойынша 30 мыңға да жетпейді. Яғни Ресей күштерінен бірнеше есе аз. Ресми Стокгольм аймақтағы жағдай ушықса, Еуропалық одақтастар мен АқШ көмекке келеді деп сенеді. Ал сарапшылар аймақтағы жалпы жағдай Украина дағдарысына тікелей байланысты екендігін алға тартады. Ернат Мелсілі, Хабар 24.